Спорт жаңалықтары. Таиландтың Сирача қаласында өткен тартысты додада өңіріміздің балуаны сәтті өнер көрсетіп, күміс жүлдемен оралды. Жарыс 20 жасқа дейінгі жастар арасында өтті. Азия чемпионатының жүлдегерлерін бапкерлермен туған-туыстары ыстық ықыласпен қарсы алды. Өңіріміздің атын шығарып, Қазақстанның намысын қорғап жүрген балуанды қарсы алуға әріптесіміз Қарақат Жақсылық қызда барып қайтты. Азия чемпионатынан жүлдемен оралған Айқын Болатұлыны бапкерлері мен туыс-туғандары, достары арнау-арнап иығына шапан жауып, құшақ жая қарсы алды. 15 мен 19 шілде аралығында Таиландтың Сирача қаласында өткен Азия чемпионатында өңіріміздің спортшысы 70 келі салмақта ел намысын қорғады. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Бәрі қарсыластарымыз жақсы дайындалып келген. Әлердің бірінші номерлары ешкіммен оңай болған жоқ. Бәрі Аллаһтың қалауымен осы орынға иеленгеніме қуаныштымын. Алдағы таңда екі этап сборымыз бар. Одан кейін Алла жазса 42 айында әлем чемпионаты Испанияда. Соған дайындаламыз, сол жерде алтын алуға тырысамыз. Спортсыз белесіз талмаймын. Сол спорттың соңында жүремін. Тартысты бәсекеге еркін күрестен 57 келіден 97 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде боз кілем шеберлері сынға түсті. Спортшымыз ирандық балуанмен қарсылас болып, күміс жүлдені қанағат тұтты. Дегенмен Айқынды алда әлі талай жеңістер күтіп тұр, дейді ағасы. 7-8 жасынан бастап Айқын күреске барды, семейде оқыды, спорт школада. Енді бүгінгі нәтижесі осындай болып, иран балуанына жол беріп, оған енді Құдай қаласа 2028-де олимпиадада кездесеміз деп ойлаймыз. Америка бар, сонда соған үміттеміз. Ғасыр 19-да мен мамандығын әлі таңдаймыз. Енді спорт жағына болса, спорт жағына кетеді. Сол спорт жағына, асылы спорт жағы ғой. Енді отан алдында әлі міндеті бар. Оны атқарады. Оған жібереміз, оған абзетін барады. Қазіргі таңда мемлекет тарапынан қандай спорт түрі болмасын қолдау бар. Бапкерлерде аянбай еңбек етіп, ел намысын қорғайтын жас өрендерді тәрбиелеуде. Айқын бала кезден өте спортқа бейімді, осы өте жақсы көретін бала болған. Сол оның ең бірінші бапкері Екібаев Талғат. Ол кісі кішкентай кезінен осы Айқынымызды көріп, осы бейімделіп, осы күреске тартып, Шығыс Қазақстан бойынша еркін күрес өте жақсы қарқында көтеріліп келеді. Өзіміздің спорт кешендері бар, жекпе-жек спорт сарайы бар, олимпиадалық спортқа даярлы мектебіміз бар. Сол мектептерде балалар 7-ші кластан бастап оқып, колледжіміз бар. Соған бейімделіп оқып жатыр. Жалпы командалық есепте Қазақстан командасы Азия біріншілігінде екінші орынға табан тіреді. Мұнымен тоқтап қалмай, спортшыларымыз алдағы уақытта әлі талай додаларда байрағымызды көкке желбіретпек. Қарақат Жақсылықызы, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.